Тиражы 1 миллионға жететін Түркияның ең танымал заман газеті бүгінгі санын толығымен Қазақстанға арнады. Тәуелсіздік күні мейрамын арқау еткен басылым еліміздің 23 жылда саяси, экономикалық, спорт пен мәдени салада қол жеткен жетістіктеріне жан-жақты шолу жасап, қазақ түрік ынтымақтастығын саралапты. Тақырыпта толығырақ Түркиядағы әріптесіміз Ержан Жүніс әңгімелейді. Баспа орталығын станоктан жаңа ғана басылып шыққан Су жаңа газеттің мүмкіген үй салып кетті. Сиясы кеуіпті үлгермеген болар. Мен қазір бүгінгі газеттің басылымын миллиондаған оқырмандарына тіпті газет редакторынан бұрын қолыма ұстап тұрмын. Көріп тұрсыздар, газеттің алғашқы мұқабасынан бастап соңына дейін қазақ еліне қатысты мақалалар жарияланған. Ендеше түрік сарапшылары мен онда көтерілген өзекті тақырыптарға қысқаша шолу жасап көрелік. Баспа сағатына 450 мың дана газет шығарады. Елдің әр аумағындағы тұрақты оқырмандарына басылымды уақытылы жеткізу үшін Түркияның үш қаласында дәл осындай баспа орталығы үздіксіз жұмыс істеп тұр. Алайда оқырмандар бұл жолғы санынан Қазақстанның 2050 жылға дейінгі стратегиясы мен Экспо 2017 халықаралық көрмесіне еліміздің дайындық барысы және келесі жылы алаштың дүбірлі тойы Қазақ хандығының 550 жылдығына қатысты мол мағлұматпен таныспақ. Ал саясаттанушы Абдулхамед Бериджи Қазақстанда жаңаша ойлайтын сауатты жастардың легі өсіп жетіліп келе жатқандығын мақала арқау етті. Мен түріктік дүниясыйла ілгілі чалышмалар яптым, юксек лисанс чалышмасы яптым. Тәуелсіздіктің алғашқы жылдары кеңес одағынан бөлініп шыққан мемлекеттердің арасында Қазақстанның дербес ел болу жағдайы қауіпті көрінді маған. Өйткені жері үлкен, халқы аз, көп ұлтты, экономикасы әлсіз мемлекеттің болашағы қандай болмақ деген сұрақ мазалайтын. Міне осындай шарттағы Қазақстан небәрі 23 жылда экономикасын екпінді дамытып, елдегі ұлттар мен ұлыстарды Халықтар Ассамблеясы төңірегінде топтап, бірлігін нығайтты. Жоқ жерден қала салып, заманауи астана тұрғызды. Және ең маңыздысы, мемлекеттің қозғаушы күші өскелең ұрпақтың сапалы білім алуына жағдай жасап, әлемнің үздік оқу орындарында оқытты. Газет редакциясы 23 жылдың ішінде ынтымағы жарасқан қазақ пен түрік байланысына жеке тоқталды. Әсіресе қос ел қарым-қатынасы білім беру саласында жемісті жүргізіліп отырғандығы кеңінен жазылған. Жалпы газеттің арнайы басылымы оқырман қауымның Қазақстанға деген қызығушылығын арттырды. Бүгін Заман газетесіне елім алдымда Қазақстанның алақылы бе ек көрмек. Заман газетінің бүгінгі саны бауырлас мемлекет Қазақстанға арналыпты. Мерекелік шығарылым болуы керек, мұқабасынан бастап соңғы бетіне дейін түрлі түсті бояумен әсем безендірілген көздің жауын алады. Онда маңызды тақырыптар көтеріліпті. Мысалы, келер жыл еліңіз Қазақ хандығының 550 жылдығын атап өтпек. Әзірдің өзінде қызу дайындықтар жүріп жатыр екен. Ал Орта Азияның жарқыраған жұлдызы тақырыбында елордасы Астананың Экспо 2017 көрмесін жеңіп, әлемнің назарын аударып отырғандығы кеңінен жазылған. Күндік тиражы 1 миллионды құрайтын Заман газеті Түркияның барлық аймақтарына, оған қоса Америка, Еуропа, таяу шығыс пен Орталық Азия елдеріне таралады. Демек, газеттің бүгінгі санынан әлемнің әр түкпіріндегі оқырман қауым Қазақстан жайлы мол мағлұматпен танысты. Ержан Жүніс және Самат Сүлей, Түркия.